Бұл кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл. Осыған орай Жамбыл политехникалық жоғарғы колледжінің жастары жауынгерлермен жүздесті. Мақсат – жат жерде шейіт болған боздақтарды еске алып, ардагерлерге құрмет көрсету. Халқымыз боп, еліміз боп, қазір сол Ауғанстанға көмек беріп жатыр. 10 жылға жуық уақытын отпен оқтың ортасында өткізген жауынгерлердің біз үшін орны бөлек. Жамбылдан жат жерге 2236 жерлесіміз аттанып, оның 71-і әскери қақтығысын кезінде қаза тапты. Тесінше бүгінгі кездесуде кешегі сұрапыл соғыс ардагерлеріне арналды. Тәлімімен тәрбиесі мол кездесуге ұласқан шарада елігімен елесінде қалған ардагерлер өскелең жас ұрпаққа бейбіт заманның қадірін ұғынуға, ел келешегі үшін еңбек етуге шақырды. Келешекке нық қадам басу үшін өткенімізді өшірмей, елігімізді жәдігердей сақтауымыз қажет, дейді ұйымдастырушылары. Жуырда мемлекет басшысы ресми түрде жастар жылын бекітті. Бүгінгі шараның мақсаты да сол үндеуге атсалысу. Яғни өскелең ұрпақтың бойында патриоттық сезімін ұялатып, рухани және тарихи құндылықтарды қастерлеуге шақыру. Кешегі аға буын өкілдерінің ерліктерін келешек ұрпаққа жеткізу. Кеш барысында ауған соғысы туралы бейнеесіктер көрсетіліп, жауынгерлер жайлы өлеңдер оқылды. Сонымен қатар колледж студенттерінің орындауында «Ауған сен жанының дертісің» атты театрландырылған көрініс көрсетілді. Бүгін бізде өте айтулы мереке өтіп жатыр. Мереке Ауған соғысына қатысқан ардагерлерді еске алу күні, яғни 30 жыл толып жатыр. Бұл мерекеде біз осы Жамбыл облысының ардагерлерін қонақ етінде шақырдық. Және біз бүгінгі өзіміздің осы күнге дейін жеткен әскери саладағы барлық өнерлерімізді осы кісілерге арнап көрсетеміз. Біз барлығын осы ардагерлерді ұмытпаймыз, және де оларды әрдайым құрметтейміз деп айта аламыз. Кездесу соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Білімгерлер тарапынан құрметке бөленген ардагерлер алғыстарын білдіріп, тілектерін жеткізді. Бұл кездесу өскелең ұрпақ пен аға буын арасын одан әрі жалғастыра түсетіні сөзсіз. Дархан Бақытбек, Азат Байтемір, Жетшет Ньюс.